Көкшетау өңірінде зерттелген 1967 жылы Әбдіманап Медеуұлы Оразбаев деген ғалым зерттеген болатын кезінде. Оны ары қарай жалғастырып біз зерттеп, ол жерден кәнки табылды мысалы. Қазақтың даласында кәнки болмаған деген түсінік бар, ал бірақ біз соны дәлелдеп сүйектен жасалған кәнкидің отаны Норвегия деп жүргенде біздің жерімізде кәнкилер табылды. Ол кәдімгідей біздің бір ойдан шығара салған нәрсе емес, ол кезінде Совет Лайф деген газетке Москвада жарық көріп, ол шетелдерден эксперттер келіп, Жозеф Кучко деген ғалым осымен айналысып, ағылшын ғалым. Бұл нақты дәлелденген дүние. Ол жөнде бірнеше телебағдарламаларда біз жариялаған болатынбыз. Ол нақты кәнкилер, кәдімгідей балалар кәнки болған. Бұл қазіргі кәнкилер сияқты емес, бірақ та бұл асты өткір жүзді емес, доға тәрізді болып келген. Бұл мұзда да қатқақ қарда да сырғанай беретін. Ол және біздің этнографиямызда да болған. Кәнкидің деп аталмаған, ол бірақ сойшаңғы деп аталған сол дәуірлерде. Ол мынау Дәркембай Шақпаралының деректерінде де мынау этнографтарда айтылады осы жөнінде.